Шығыс Қазақстан облысында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында әдеби шығыс жобасы бастау алды. Оған әртүрлі байқауларда топ жарған 2000-нан астам оқушы қатысуда. Жеңімпаздар үшін арнайы оқу практикалық саяхат ұйымдастырылып, олар ақын Абай Құнанбайұлының туған жеріне сапар шекті. Басты мақсат жазғы демалысты қызықты әрі танымдық тұрғыдан терең етіп өткізу, дейді ұйымдастырушылар. Абай елі жеңімпаз жеткіншектерді дәстүрге сай шашу шашып ұлттық тағамдардан дәм татқызып қарсы алды. Оқуда озат оқушылардың мұнан арғы сапары тіпті тарихқа тереңдей түсті. Бұрын данышпан ақын туралы тек кітаптан оқып білсе, енді сол аталардың үйін аралап ерекше әсерге бөленді. Осы саяхаттың ең басты маңызы, менің ойымша, ол бізге ұрпаққа рухани байлықты көбейту, өзімізге патриоттық сезімді байлау болып табылады. Және өскелең ұрпақты ізгі жолға қою және әрқашан әділетті болуды үйретті. Айдана өз қатарластары сияқты әдеби шығыс байқауының жеңімпазы атанған. Сайысқа қатысушылардың бірі диктант жазуда көзге түссе, енді бірі өз шығармашылықтарымен көпшілікті тәнті қылған. Барлығы 2000-нан астам оқушы жаз бойы өңірдің шежірелі нысандарын аралап, танымдық сапарларға қатыса алады. Бұл шаралар елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде атқарылып жатыр. Жазғы демалыста жеткіншектердің шығыс қазақстандық авторлардың шығармаларын жақын тануға деген құштарлығын оята түседі. Және маңызды дүние жас ұрпақ өңіріміздің туристік нысандары туралы кеңірек ақпарат алады. Оқу практикалық саяхаттың бағыты Семей қаласы, Абай және Шемонайха аудандары арқылы ұйымдастырылған. Үш күннің ішінде озат шәкірттер Жидебайдағы Абай шәкәрім кесенесін, еңлік кебек ескерткішін аралап, Мұхтар Әуезов, Федор Достоевский шығармашылығымен кеңінен танысуға мүмкіндік алды. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан.